Бәрібір қорықпаймын. Молодец, қарындас. Жаңағы солдат отыра бергенде бірнәрсе сатыр ете қалады. Артына қараса, ешкім жоқ. Бұл кім дейді, қорқып, даусы дірілдеп кеткен. Бұл мен дейді бір зор дауыс, қарындас, көз алдыңызға елестетіңізші. Қорқып, бұл кім деп не жыларын білмейді, не күлерін білмейді. Қарындас, көз алдыңызға елестетіңізші. Бұл мен дейді тағы да бір үлкен бір дауыс, қарындас. Ағай, сіз тоқтаңыз, сіз айғайламай тұрғанда мен құшағыңызға еніп алайыншы. Молодец, қарындас. Бұл жолы бірақ жаңағы артындағы зор дауыс вампир екен, қарындас. Бірақ бұл жолы жаймен ха деп айқайлап жібереді, қарындас. Бұл жолы мен де қорықпаймын, ағай. Мама! Қорықпа, қарындас, қасыңдамын. Ағай, мен жүрегім аспанға ұшып кеткен сияқты.